20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал қайырлы кеші. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Футбол бойынша дүние чемпионатында кем білен күйіс нашашақ. Любая команда на чемпионате мира будет непростым соперником. Футбол бойынша жеребе тантанасы турында Ильдар Сафиуллин. Бизнес өсешінің законлы һәм законсыз юллары. Репетиторству, преподаванию. То есть он, согласно федерального законодательства, освобожден на ближайшие 3 года от уплаты всех налогов. Салым системасының үстінліклерін Лейсан Сабирова бәйеледі. Демография халіні нешек яқшыртырға? Бірінші бала туғанда 10 мін берсәк, ол бір юлығына білі әбінді ай сайын төлетірған ердем. Дәулет бағалар санын артырыр үшін менде шаралар көреаларының нәтижелері болыр ма? Дилек Самдину репортажында. Кеше өз ішін ашсын, инвесторлар өз проектларын Татарстанда башласын үшін не ішлерге? Бүгін Мәскеуде ил ішмекерлері үшін яңа проект тағдым еттілер. Ол ішін бұлдырға ойлаған, әмі неден баштаға білмеген кішілер үшін. Оңайлы инвестиция мүхитіне 100 адым деп аталған проект Тарасинан бірінші вице-премьері Игір Шувалов, президент Рустам Минниханов қатнашты. Башқа түбіклерде нендей оңай мисалдар бар? Сон толырақ Өзір Шаймарданов. Как сегодня, когда мы говорим о успехах, надо говорить, брать проблемные вопросы и их тоже решать. Рустам Минниханов ішмекерлікке бағышланған жиында проблемаларын өзекке шығарыға шақырды. Залда Мәскеу һәм елдің башқа түбек өкілдері білгішлер бизнес хақында сөйлеші. Оформление бизнес-планов. Соңғы елларда ішмекерлік өлкесінде проблемалар жетерлік. Россияда өз ішін ашушылар небары 2%-ға ғана артқан, һәм иң төп проблема ісі аз процентлы кредитлар болмауда. Мы должны сегодня думать о конкурентоспособном регулировании. Ишкуарларға ғрантугіл түрелеріні де бизнесіна оңларға үйретірге керек дей Рустам Минниханов. Президент қотнашушыларға Татарстан тәжірибесін тәғдім етті. Очень много безобразий на уровне муниципалитетов, поэтому вот мы у себя сделали, чтобы каждый муниципалитет имел рейтинг, чтобы мы реагировали, учили. И, наверное, самое главное, здесь и чиновников надо учить, и учить предпринимателей. Татарстанда булдырылган ышанычлы бизнес проектын жиында да тәкъдим иттеләр. Яңа ресурс ашы үз ишеңне нишек башларга һәм тикшерү органнарының нишек эшләү хакында барысын да белеп була. Ә Татарстан исә үз чиратында башка төбәкләрнең уңай тәҗрибәсе белән кызыксынды. Айза Шаймарданова, Дина Газалеева, Виталий Лукьянов, Александр Ярошов һәм Марат Закиров Яңа ғасыр каналы. Қозанға 2-ші ел рәттен Германия жилма командасы келешек. Мұннан тыш өзімізде Франция, Австралия, Испания, Иран, Күне Корея, Польша, Колумбия футболшыларында көре алашақпыз. Мәскеуде бүгін дүние чемпионатының жеребесі өтті. Онда Татарстан вәкілдері де қатнаша. Тонтананың дулқынландырғыш мезгілдері Ильдар Сафиуллин материалында. Жеребе тантанасына Россия жилма командасының баш тренері Станислав Черчесов көтеріңкі кайф білен келді. Дүния чемпионатында шәкіртләрі нинди ойын көрсәтер әлігі зор сұрау. Командалар язмышы мен ашушы 2 пыяла сауытта хәл етілді. Тантананы танылған жерші Алсу білен Иван Ургант бірге алып бады. Посмотрим, как сайдутся звезды. Инде жилған қунақларға ел президенті Владимир Путин мұражағат етті. Ол бұл чемпионатының Россия ішін әхәмиетін осызықлай. Наша страна с нетерпением ждет чемпионата мира. И намерены провести его на самом высоком уровне, чтобы ведущие футболисты смогли проявить все свое мастерство, показать настоящий большой футбол. Кремльда өзіші тантанада Татарстан президенті Рустам Минниханов та қатнаша. Республикадан башқа өкілдер де бар еді. Шулардың бірісі Дәулет Думасы депутаты спортшы Ирек Зиннуров. Хис кешірішлерін ол телефон аша жеткірді. Искиткіш тантана хакимлігі темінде Биг Зур спорт бәйрәмі дәрежелі қунақлар, спорт йылдызлары жиылған. Қысқасы бұл тарихи футбол вақиғасы. Сергей Серовның жанатарлық тәжірибесі 50 йылдан артық. Ол біргіне спортшы арасында қалдырмай. Надеюсь, что попадется не очень тяжелая группа. Россиялар бик кеше командаға эләкмәсәр деп өмітленем. Шулай да хужаларының бірер жидди күндәш белән ярышуларын қарайсым килә. Жеребе бойынша Россияләр Уругвай, Суғуд, Ғарабстанның Мисыр командасы белән атыр кеміне тұру келді. 14-ші июн күні олар чемпионатына бірлешкен Ғараб әмелеклері командасына қоршы башылай. Қозан Ренда 1-ші ойын 16-ші июнде. Французлар Австралия белән күйсін ашашақ. Башқылада барлығы 6 матч бұла. Бүгін дүниедағы барлық футбол жанатарларының төп иқтивары Мәскеуде озған жеребе тантанасында болса, тоған 6 айдан Россияның 11 шәһәрі білені бір реттен мінгілеген футбол қораушы Қозанға да жиылашақ. Нәқ мен ашушы 45 мін тамашашыға есепленген Қозан арена стадионында жиылма командалар 2018 жылғы дүния чемпионы есіміне дәғу ақылашақ. Ильдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы.
Бүгін милек соломнарын түлевнің сұңғы күні солом бұрышын қопламаған ұшырақта 2 декабрдан қолыққа пені келе башлай ішек, бір ел үшінде ол 10%-қа қадар ортырға мүмкін. Есіңізге түсіребіз, транспорт, жер, көшімсіз милек үшін квитанция келмеген ұшырақта да түлерге керек. Мұны онлайн сервис, банк офисларында, жерлі хакиметті, һәм әлбетті почтада башқарға мүмкін. Үйді қызмет көрсетіп, ақша әшләушілерге күн бітерге мүмкін күзетшілік органлары законлы рәуіште әшләуші әшмәкерлерден ондайлар тұрында өзлеріне қабәретіні сұрый. Бүгін екі яқына да бұршыған мәсәлілеріні бизнес қан хокимет ұшырашуында ұртаға салып сүйләштілер. Солымшылар кімнер үшін дұшман әміне кімнерге дұссың тұлырақ Лейсан Сабирова. Пицца піше, хужаға ақша кіре тұра. Қозанның кіші көп еретірген орнында орнашқан тұқлану нықтасы бұл. Шексе шмекер ғади деп айткенде вминьонка деген салым түлі. Яғни кірім, хәмшігінгі қорап түгіл, әлден белгіленген сумыны түлеп бара. Болған салым системасы біздің үшін оңайлы, шынки көп мі түлесен біліп тұрабыз. Қазір оны қалдыру-қалдырмау тұрында фикірдер үрі. Шеста әйләніштен шығып, салым түлесі болса, бизнесқа ябылы қорқынышы яны. Кірім шығымдарын қаплабаған ұшырақлар да бар бейді. Солым қызметі оларыны тынышландырды. Федерал закон бойынша ұл түлеу 2021 елға қадар соқлана шық. Екінші мұхим сұрау. Законлы бизнесіні законсыз үшлеушілер қыса, әйтік үйде қызмет көрсетушілер. У вас по качеству не уступает, как? Иде маникюр ясаушыға шалтыратабыз сифаты әйбәт деп бәйе салондағыдан 2 тапқыр арзан. Ондай столар қызметінен файдаланушылар шақты қазір. Интернет иғланлар білен тулы. Бұл шаларға айына 100 мінгі қадар оқша кетірем. Бүгін 30 миллионлар просилі сыры базарда әшілі бұл қызмет ешіндегі қар үшінші күшім. Дәулет жетекшілігі гараж иғдисады білен кіреш иғлан етті. Бизнесіні көлегеден шығару ил жетекшілігі қойған көптенгі бұрыш Татарстан шмәкерлері білен ұшырашуда Росздравнадзор мисал үшін иде әшләушілерінің адресларын хабәретіні сұрады. Шмәкер болыр үшін алар бірінші шыратта бірдәм реестрда тіркелерге тие шақсы шмәкер болып тіркелсе әйтік репетиторлық білен шұғылданышылар 3 жылға қадар солым түлеуден озат етілі. Бизнесіні тіркеу бойынша сұраулар ғаят көп, оның тәртібін ашықлау үшін салым қызметі шмәкерлер білен көзге көз ұшырашты. Законны тігіл өтегенде салым қызметінен құрқасы түгілдейлер. Лейсан Сабирова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Илде балалар туына арттыру үшін яңа қорарлар кере қазір дәулет думасы депутатлары бұл мүхим мәсәлелеріне ил төбәкләренә барып үйрәнә. Қазанға бүгін думаның ғаилә комитеті вәкилләре де килде. Атна башында Россия президенті Владимир Путин демографияны арттыру үшін бірнешә алым тәкъдим иткән иде. Тагын нинди мөмкинлекләр қаралас? Сон тулырақ Дина Хсамеддинова. 1920 еллар Татарстанда 2 миллионға яқын кіші еші. Ғойләді кем дегенде 4-5 бола өстірелер. 2017 ел Татарстанда 4 миллионға яқын кіші, ләкен ғойләді көп болса 2 бола өсе. Білгішілер демография қәліні яқшыртыр үшін ненде де болса шаралар көріге керек дейлер. Бұларының бірсін Владимир Путин тәқдим етті бірінші бала үшін 10 мың сум тересі ақша төлеу. Установить ежемесячную денежную выплату, которая будет предоставляться при рождении первого ребенка и выплачиваться до достижения им 1,5 лет. Кімдір үшін бұл зұр сумма түгіл, әмі еш ғойлә үшін жидді тірек. Бірінші балам ол, екінші мі, үшінші мі бала, ол бет кішінің мұна социал кейфінен датыра. Аның тирайықта, тирайық, ненде мұхитта яшы ол, ненде аның ұтырыр орны бар мы, аның қызмет қақы көп мәдан тұра. Мұна ол бүтін шараларына комплекслі қарарға керек. Мұнан тыш 2018 елінің ғилуарынан ғайләді екінші һәм үшінші сабый туа икән дәулет ипотеканың 6%-ын қапларға риза. Әна капиталы программасы 2021 елға қадар ұзынайтылды инде. Ана капиталын алушыларының 55%-ына ана теге яки бұл мақсатларға тұта. Қалғандары нишләтергә белмей. Шуңа күрә бұл ақшаны бір генә түгел 2 тапқыр бирергә тәкъдим итәбез. Тағын бір мәсәлә күп балалы ғаиләдән булған мәктәп оқушыларын бушлай туҡландыру. Әлегә бу республиканың 3 районында Түбән Кама, Әгерҗе һәм Балташта гына тормышҡа ашырыла. Без ҡар ваҡытта кирәк менә әйберләргә дип әйтәм инде. Оҡшалар табабыҙ, бысын итәбеҙ, бысын итәбеҙ. Ғаиләләр, балалар безнең иң зур бурыш. Шуңа күрә бер нисә муниципалитетның шул үзенең бюджетында финанс табып, күп балалылар ғаиләләренең ярдәм ҡулын суза алалар. Ләкин күпләрендә андай мөмкинлек юк. Бу мәсьәлә турыдан-туры жирле бюджетка барып тоташса, Владимир Путин игълан иткән карарлар федераль акчаларга нигезләнәчәк. Сейчас будет идти активно. Хәзер Владимир Путин тәкъдим иткән чаралар өстендә эшли башлыйбыз. Әлбәттә, һәрбер игълан ителгән карар буенча аерым эш планы төзеләчәк. Әлегә федераль бюджеттан акчалар бүленгәнен көтәргә кирәк. 90-нчы елларда туганнар гаилә кора, алар аз, шуңа күрә балалар саны кимеүе ихтимал. Димәк, кызыксындыру алымнары кирәк. Динек Самдинова, Эдуард Мухаммеджанов, Рамзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы.
Россия Дәүләт Думасы депутатлары Татарстанның демографик мәсьәләләрен хәл итү ысулларын өйрәнә. Бүген Оксана Пушкина, Ольга Окунева һәм Валентина Миронова республика парламенты башлыгы Фәрит Мөхәммәтшин белән очрашты. Кунаклар республика клиник хастаханәсенең перинаталь үзәгендә һәм башкаларның берничә социаль оешмасында да булган. Дәүләт Думасының гаилә, хатын-кызлар һәм балалар комитеты әгъзалары республикада гаилә сәясәтен алып бару юнәлешендә башкарылган эшне югары бәяли. Моның өчен алар Фәрит Мөхәммәтшинга рәхмәтләрен дә белдерде. Бүген бөтен Россия буенча инвалидлар 10 көнлеге башланды. Татарстанда да мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен төрле чаралар үтәчәк. Әлеге үзәктә андыйларга ярдәм тәүлек буе күрсәтелә. Мәсәлән, Казанның апрель тернәкләндерү үзәге, анда олы йөрәкле кешеләр эшли. Шуларның берсе, мәсәлән, Нурсия Әхмәтова, җылы йөрәге белән дәвалаучы ханым белән безнең хәбәрчеләребездә очрашты. Ошык төстәге уенчыклар яки тыныч кына янган шәмнәр аның дәресләре үзенчәлекле. Әлеге балалар белән башкача мөмкин түгеллеген Нурсия ханым яхшы аңлый. 16 ел элек үз баласында әлеге үзәккә алып килә ул. Домирга табиблар өметсез диагноз куйган вакытта апрельдә малайга икенче гомер бүләк итәләр. Улы белән педагоглар шөгыльләнгән арада Нурсия ханым да тик утырмый. Мондагы балаларны шигәргә, тегәргә, төрле сыннар әвәләргә йөретә башлый. Я не заметила, как я начала хотеть. Монда көн сайын килергә ашкынуымны үзем дә сизми калдым. Хөнәрем буенча педагог булмасам да, балалар белән шөгыльләнә башладым. Үз балам кебек һәрберсе якын. Көн сайын эшкә йөргән кебек килә идем. Ханымның алтын кулларын һәм олы йөрәген тиз күреп алалар. Һөнәри белем алырга тәкъдим ясала. Нәтиҗәдә педагогия көллияте дипломы, күп санлы курслар. Ә хәзер КФУда дефектолог булырга укый. Душа радуется, когда у ребенка что-то получается. Баланың тырышканын күреп күңел сөенә. Аларның мәктәпкә алганнарын ишеткәч, үземне канатлы кош кебек хис итәм. Балалар бакчаларына да бер дә курыкмый бара дип горурланып сөйли әниләр. Димәк, тырышлыгыбыз бушка китмәгән. Инде 11 ел апрель белән дистәләгән шәхси методика, сабыйлар өчен төрле кызыклы җыелма, уенчыкларны да педагог үзе эшләгән. Балага бу занятияларга җиргә бик кызык. Ул шаба-шаба килә инде, ишекне ачылуын гына карап тора, ишек ачылуга инде рәхәтләнеп, җылмая-җылмая кереп китә. Некоторые дети не говорящие. Безнең кайбер балалар бөтенләй сөйләшә алмый, күпмедер шөгыльләнгәч, хәтта алар да аерым сүзләр, авазлар әйтә башлый. Дефектолог буш вакытларында үзәкне бизәргә дә вакыт таба. Оста кулларына олы йөрәгенең җылысын кушып. Гүлназ Ғиниятова, Лина Зинатуллина, Константин Бушуев, Яңа ғасыр каналы. Без чыгарылышыбызны дәвам итәбез һәм алдагы минутларда. Татарстанлылар кеше гомерен саклап калырга тырыша. 50 меңнән артык кеше кан биргән. 99% алар акчасыз бирәләр. Бүген мактаулы донорлар белән Шилпан Касымова аралашты. Кыш башланды, кар юк, ә кыш бабай килде. Я постараюсь, чтобы как минимум уже завтра был легкий покров снежный. Кыш бабай казанлыларның нинди теләген үтәргә вәгъдә итте. Гөлназ Ғиниятова репортажында. Бүген башкалада Лобачевский исемендәге премияны тапшырдылар. Ул бөек рус математигы Николай Лобачевскийның тууына 225 ел булган көнгә туры килә. Тантана Казан федераль университетының императорлар залында үтте. Бүләкне геометрия өлкәсендәге ачышлары, фәнни эшләре белән дан казанган галим Ричард Мелвин Шинга тапшырдылар. Ричард әфәнде Америка математигы, Калифорния университеты профессоры. Ул 75 мең доллар һәм медальгә дә лаек. Искәртеп китәбез, дәрәҗәле премия 1992 елдан 2002 елга кадәр тапшырыла, аннан соң бирми тордылар. Это дань уважения к этому выдающемуся ученому советскому, российскому, татарстанскому, если хотите. И это традиции, продолжение традиции нашего Казанского федерального университета. С этим я тоже хочу от души вас всех поздравить. Туған күніне тура кетіріп, бүгін Қазанда Лобачевскийның музей йұртында аштылар. Ол капиталі түзіклендірілген, қазір мұнда ректор бөлмесі, китапхана, көргәзмә залы да бар. Музейде ғалимның шәхси әйберлері, китаплары, фотосуретлері һәм әлбәттә қадірлі хатлары да саклана. Башка темалар хакында дөньяда хәзер 38 миллион кеше ВИЧ инфекцияле, ел саен 2 миллион ярымы спидтан үлә. Татарстанда ВИЧ инфекцияле 13 меңнән артык кеше теркәлгән. Элек авыру наркоманнар аркасында тарала дисәләр, хәзер вазгыят инде үзгәргән, ширне җинси мөнәсәбәтләр аша да ешрак юктыралар икән. Бүген бөтен дөньяда спидка каршы көрәш көне, бу уңайдан Казанда төрле чаралар да узды. Үзенең сәламәтлеген һәм якыннарын кайгыртучы һәр кеше 3 декабргә кадәр ВИЧ инфекцияне ачыклаучы тест узарга мөмкин.
мұның үшін бармақтан қолымды беру жетті. Ол аноним рәуіште оздырыла. Бүгін әлігі шара Қазан темір жол вокзалында да ұйыштырылды. Берді, мәселен, мұражағат еткен әр кішіні мақсус бригада қабыл еткен еді. Министрлар кабинетінде есе жиңу үшін тест проектінде қатнашушыларына жидділер. Оңа 2013 жылда универсиада уақытында старт берілген еді. Соңырақ тест оздыру Қазан марафонында да оздырыла. Жиңу үшін тест проектін ұйыштырған республиканың спидқа қаршы күрәш үзәге Россия үзәкләре арасында бірінші орынға лайық болды. Бүгін волонтерлар һәм башқа ұйышма жетекшілерінә хөкүмәт рәйісі орынбасары Васил Шайхразиев рәхмәт хатлары тапшырды. Бүгін Татарстан донорлық харакеті ұйышуға 85 жыл Татарстанда кіші ғымырын соқлап қалу үшін ел сайын 50 мүнген артық кіші қон бере шуларының 12 мүнге яқыны мақтаулы донор есіміне де ұлайық. Олар орасында өз ғымырында 160, хәтті 170 литр қон берушілер бар. Қазанда өткен мақсус форумда оларына мақсус медалілер білен бөлікләділер толырақ Шулпан Қасимова. Ярты елік Илдар абысының малайына қон керек бола. Шу уақытта бірінші тақпыр қон берге қорар қыла дайынды ол. Бәхетке баланың ғымырын соқлап қалалар. Әшінді сабылар жер езінде мүңләген бет. Илдар донорлар тұрында көп оқи. Хәм ой сайын дейерлік әлігі өзекке қон тапшырға ере башылай. Атса сұвайлу, түс. Қан тапшыру организмға пайдалы, шуңа мен әтіні де әлігі өзәкке алып келдім. Ол қан басымы білән интегейді, шуңнан сыңаның қан басымы нормалләшті. Қан бергәтіләушілерге табиблар ертәнге яқта келерек кеңеш ете. Бұ уақытта организм ял еткен бола. Өзәкке келер алдынан балы шай ішу һәм суда пішкен бұтқа ашау пайдалы дей алар. Востребованность тілеше болырға может, и бірінші группаларда, ішінші, дүртінші группаларда болырға может быть. Шоңа көре, любой группы қан білен кесінлер алабыз. Мақтаулы донорларыны бүгін форумда хүрмәтләділәр. Оларға бұл изге ғамәлләр үшін медал һәм мақтау грамоталары тапшырылды. Бұл лайықлы есімге Татарстан мүфтиі Камил Хазрат Самиғуллин да лайық болды. Доме под названием Россия мы будем жить мирно и развивать эти добрососедские, дружественные и братские отношения. Ханиф Салихов өз білегін алар үшін Шоллы шәһәрінен үк келген. Ол бірінші тапқыр армияда қызмет еткендә донор була. Хәзер инде аңа 56 яш. Өзім барамын инде, біздің плазмағанда не жадырып қоясың да, не айтасың да инде. Жұма күні постоянно, жұма күні инде ой сайын. Бір тапқыр. Бұна 150-170 литр қан беріп, нешеме кішінің ғымырын сақылап қалған кішілер, бұна аларға, аларының бірінде ақша білінде, бірінде қиметті бірбіналарын белгілеп білмейді. Форумға бүгін Россия түбәкілерінен донорлық қаракаты ұйышмалары жетекшілері жиылды. Онда донорлық үшін бар үлкеде де дұрыс ұйыштыру, һәм яңа технологиялар болдыру хақында сөз бара. Жоғары медицина технологиялар Татарстанда бик көп эшләнә, ләкин кардиохирургия, онкология, акушерство, гинекология, сосудистый хирургияларда ул бүгін башка кешенең қаны бик кирәк. Киләчәктә Казан федераль университеты белән берлектә яңа технологиялар эшләү проекты барлыкка килергә мөмкин. Министр шул хакта планнары барлыгын әйтте. Шулпан Касымова, Рамзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Әптәш мінген шитенге әлігі минутларда Ғалескар Камал театрында шол есімдегі спектакль премьерасы бара. Ол татар драматургиясы классиге Ояз Ғилажев әсәріне негізденіп сахналаштырылген режиссері Фәрит Бикшентаев. Комедия «Икі ғойланың юқ бар нәрсе үшін ызғышы», бір-бірсінден үстінлік ету тілегі, күн көруш оңайлықлары атрибутларына табынуы, мишанлық психологиясы турында. Әмма әсәрінің бүгінгі күн ішінде бик тирән мәғнәсі бит бар. Халық күші бірдәмлікте. Бірлешір үшін бір-біріңе шитен аша қол сузу да жетә деп аңлата спектакль авторлары. Зал шығырым тулы, тамашашылар арасында хатына білен Татарстан Дәулет Советі рәйсі Фәрит Мұхаммәдшин бар. Алтын Йылдыз кем қолында балқыр? Болгар радиосы өткәрә торған милли музыкаль премия инде 5-нче тапкыр үз җиңүчеләрен көтә. Радио тыңлаучылар арасында тавыш биреп, ел дәвамында халык күңелен яулаган җырлар, аларны язучылар, көйгә салучылар, аранжировка ясаучылар өчен бу иң зур бүләк. 5-нче милли музыкаль премия тамашачыларына тагын ни белән шок каттырырга җыенасың? Соңгы әзерлек хакында Нияз Рахман. 39 декабрь кешендә пирамида күңелләше үзәге сәхнәсенә чыгачак. Инде кергәндә үк тамашачыларына тере музыка аша сәламләргә тиешләр. Декорация бизәлешне махсус чакырулы белгечләр башкара. Ут һәм видеоэкраннар белән Мәскәүдән килгән фирма шөгыльләнәчәк. Алар инде федераль каналларда төрле проектларда катнашкан фирма. Шуңа күрә ут куелышында төрле махсус эффектларда үзенчәлек булыр дип уйлыйм. Алтын Йылдызга ия булучыларны радио тыңлаучылар үзләре сайлы ел дәвамында хит булган җырлар лауреат исеменә лаек. Быел исә иң яхшы аранжировщик номинациясендә кертелгән. Татар эстрадасында күп җырларга көй салган Марат Бухин абсолют җиңүче булачак. Аранжировка ул я шигара җырны, я
Я утре. Айе. Ничек то шулай. И миним өчен ул бик ничек то шундый важный. Важный мөһим адым, тормышта шул премия. Катнашучы кайбер җырчылар исеме шулай ук билгеле: ул Ришат Ахватуллин, Илсия Бадретдинова, Ильназ Бах, татар эстрадасы мэтрлары Венера Ганиева һәм Хамдуна Тимиргалиева. Бу концертта катнашучылар арасында без Хамдуна белән икебез генә уллар инде монда. Шуңа күрә без монда рулевойлар дип әйтәрәм инде. Төрле җырчы төрле премиядә катнашырга тиеш һәм ул төрле җыр белән катнашырга тиеш һәм ул премиялар булырга тиеш. Алар күбрәк булган саен ул ничектер теге алга китеш була. Тамашаны Илфар Каримов, Гүлназ Вәзәрхманова, Ләйсән Гарифуллин алып барачак, ә күлмәкне аларга Нәҗия Галимова теге. Милли музыкаль премия тантанасына санаулы көннәр кала, ә кассада инде билетлар бик аз. Елның иң зур концерт тамашасына иң җитезләрдәге шәхес Нияз Рахман Әмирзадышев, Яңа гасыр каналы. Қазанларға инде күнде концертқа ерілік. Бұ минутларда Муса Джалил есіміндегі опера һәм балет театрында Өзгәріш жилі фестивалі бара. Билетлар көптен инде сатылып өткен. Өзгәріш жилі Татарстан президенті қошуы бойынша бірінші топыр Өзған елі ұйыштырылған еді. Анда кімдерінің қатнашашағы һәм нинди жырлар яңғырайшағы барысы да соңғы мезгілге қадар сыр болып сақлана. Бүгін тамашада 32 жыр яңғырарға тиеш. Оларына жыршылар симфоник һәм әлбетте джаз оркестріне қошылып башқара. Табигатькә дә үзгәреш җилләре исәчәк. Республикага кыш килә. Инде иртәгә үк һава шартлары начарлана. Синоптиклар көчле җил, кар һәм буран да вәгъдә итә. Юлларда тайгак, якшәмбе бозлы яңгыр явуы ихтималы. Бу шартларда электр чыбыкларының үзелүе дә ихтималы бар. Белгечләр юлга чыкканда һава шартларын исәпкә алырга киңәш итә. Бүген қашының бірінші күні, әмі календардан қола ол өзін әлі бірнішік тәсіздірмей, оның қорауы Қазанға қыш бабайлар енді келеді башлады. Бүгін Мәскәуінің кен қоршы алдылар, ол Россияның барлық шәһірлерін еріп шықмақшы. Қорсыз, әмі тузанлы Қазанда қыш бабай итіген нинди оя кеймені алыштырған, хәм Қазан қолқауынан бүгін нәрсе сұрады біздің репортажда. Здрасте, Казань, я должен извиниться. Соңарып келгеніме ғафу өтінем, сәбәбі бүгінгі футболға жиребе салу бұзыр вақиға хәм мен шитте қалмадым. Кроссовкалар киіп, Рәсей жиылма командасына рухи ердем итем. Ноябрьде Қыш бабай өзінің командасы білен саяхатқа шықты. Қазан бұл сәферді 15-ші шәһәр. Мұнда ол үш күн болырға, һәм мұғжиза күткен балалар етімдер білен шырашырға жиына. Что сказать ребенку, который в письме к Деду Морозу просит дорогой гаджет или какой-то другой дорогой подарок? Зачем ребенку прибор, в котором он не будет использовать 90% функций. Қыш бабай өзігіне түгілі оның білен бірге журналистлар, артистлар да келген. Балалар язған қатларына Қыш бабайға топшырға, олар да ердем ете. Мы получили в этом году на... НТВ телекомпаниясы редакциясына бұйыл 40 мыңнан артық хат келді. Барлық балаларының тілеклерін өтерге, хәм бөлекләр үлешірге бүтін болған күші бізні қоябыз. Қыш бабайға тілеклерін бүгін қазанлылар да юллады. Бұл қыш не үшіндір хоман келіп жете алмайынды. Тышта 1 декабрь болса да қор көрінмей. Қыш бабай ғамин әлі де ұшанам. Қыш бабайдан енді әлбетте тезірек қор сұрыбыз, тезірек қор яудырсын бізге. Күттәбіз, күттәбіз, яңа ел настроениесі бар бізді. Қыш бабайдан енді көп-көп қор яусын. Матур-матур яқты күннәр болсын, қышқы, салқын, қарлы күннәр. Қыш бабай бүгін қазанлыларының ең зор тілегін өтергеде уәғдә бирде. Я постараюсь, чтобы как минимум уже завтра был легкий покров снежный. Гүлназ Ғаниятова, Айсул Хафизова, Мирзалюшев, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағат кәміне шулар де оңышлар сізге, һәм әлбәтте Яңа ғасыр каналында ғана қалығыз. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». Ерек қойнарлығы, хыслер тошқыны, әм солқын оқыл, олдыңнан елдіз қойыла. Татарстанның отқазынған артисті Филюс Қахиров үрема концерт программасы білән Мәскеуде. Яңа формат, яңа жырлар, 3 декабр, Мюзик Холл концерт залында. Татарының хұжасы 70 түрлі хынар иесіне 70 еш. Аны қытларға шират тұрушылар. Шәмси Закиров, Райл Садриев, Рифат Зарипов, Мұнша Ташы театры, Зейнеп Фархадинова, Ферзер Мұрдозин, Зілфия Хемжауы Шакировлар, Рояз, Илнос, Алина, Диле, Венера. 16 декабрь, Филармония.
Ел сайын тотар жырында жыршылар алмаша. Яңа номинациялар барлыққа келе. Олып барышылар. Барысы да яңадан башланы. Қолығыра тотар жыры фестивалінді кімнер нешек жырлайсын келеп қора. 16 декабр. Пирамида. Белка кышкы сезон ноша. Бары тик 3 көн акция. Шашкы тун 40 мың сумнан, мутон тун 9 мың сумнан башлап. Сезнің туныңыз болашақ. Белка, Татарстан жиде. Ежедневные покупки. Долгожданные подарки. Оплата общественного транспорта. Скидки более чем у 300 компаний-партнеров. Кэшбэк с каждой покупки и повышенный процент на остаток. Дебетовая карта Акбарс Эволюшн. Заработанные деньги зарабатывают деньги. На Казанской ярмарке с 30 ноября по 1 декабря выставка и конгресс «Чистая вода». Перспективные технологии производства воды, очистки стоков, экологическая безопасность, охрана водных ресурсов. Стасик молодец у нас. Регулярно платить. А вот и морковка. Вкусная, с витаминами. Опять. А Маша не любит морковку. Маша любит кашу. Ну как же я тебе кашу сварю? Газа-то нет. А когда будет? Вот папа заплатит за газ, тогда и будет. Не доводите до крайностей. Оплачивайте счета за газ вовремя. Живите полной жизнью. Сәлеметсіз, құрметті телевизор қараушылар, эфирді хауа тұрышы шығарылышы. Ертеге республикамызда хауа шартлары оңай сақталан, тулара қысқағына мәғлиметтен соң. Хауа тұрышы шығарылышының ғайғанешісі жиылмалы жиһаз ясаушы Данил Мастер. Тез арада Орзанда еге терлі корпусы жиһаз сізнің өлшемдер бойынша. ДМЕ біл паролен әйтсегіз, ош бөлмесіне 25% тошлама. Данил Мастер, Қозан шәһәр Астана урамы, 23-ші үй. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәғлиметі бойынша ертеге күн якын шығыштан оз бұлытлы һәм яуын түшімдерсіз. Түнде -7 күндіз 4 градус суық. Шимбе күні республикамызда желлі болашақ, қойбір районарда ояз хава тұрышы күтіле. Түнде күн шығышта да яуын түшім ықтималы оз. Татарстанның түнияға әгірже Менделе Менделеевскіда күннің екінші артысында қор яуашақ. Календарда қыш болса да хава тұрышы бір де қышны қатерлетмей. Бұл күндерінде температура қобат плюс қамыне, яуын түшімдерді орта. Әйіртеге түнде күн батыш, орша, көкмара, болташта қор яуы күтіле. Температура түнде -7 күндіз 2 градус. Күнде күн батыш, Бұлғар, Буа, Шүпірелде температура біраз көтеріле. Түнде 6 күндіз 1 градусқа қадар салқын. Татарстанның өзек районары Шистай, Нұрла, Тоқсыбайда күннің екінші артысында қор яуы күтіле. Тышта хауа тұрышы сүйіндірмесе де, ел күннәрін яқынарыңыз янашасында жылы етіп өткерегіз. Жылайық сіздің ықтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Хауа тұрышы шығарылышының ғайғанешісі Ошақ акционерлік жәмғияті Ақбарс көшімсіз милек. Қозанның популяр тұра комплексларынан 1 миллион сумға орзан айтып квартирлар тәқдім етеді. Түгелірек мәғлімет 295-77-77 телефоны бойынша, яйсе Ақбарс сызықша дом.ру сайтында. В Акбарс недвижимость. Дни большой выгоды. Однокомнатная квартира 45 квадратных метров в ЖК «Казань 21 век» дешевле на 470 тысяч рублей. Дом готов. Не можете определиться с подарком на Новый год? Нет ничего проще. Ультрасовременная и красивая кухонная посуда торговой марки «Кукмара» станет желанным подарком в любом доме. Вместе с «Кукмара» вы подарите себе и своим близким незабываемый вкус и аромат праздничных блюд. Встречайте Новый год с «Кукмара». Кукмара металл сауыт-саба заводы Россияда алюминий сауыт-саба жетіштірушілер орасында әйдәп барушы. Ассортиментта 400-ден артық товар бар. Ел һәм туризм үшін бизәкле қатламлы сауыт-саба һәм ипи пішіру формалары. Келесі тәулікте Қозанда қор яуашақ, температура түнде 4-6 градусқа қадар, күндіз -2 градус, күн яқтан орташа тезілікте жел. Атмосфера басымы түрекеміш бағанасының 765 мм тәшкіл етеді. Хауаның шағыштырма шадымлылығы 86%. Жердің магнит қаратыныш. Шолайық сіздің ықтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Бакирова шифаханасы Татарстанда әйдәп барушы дәвалану орыны. Ол республикамыздың шегінде һәм Россияда бик танылған. Ел сайын мұнда 17 мыңнан артық кіші сәлеметлігін нығыта. Шифалы үләннәр, ескерткіш яхшы климат, тәжірибелі дәвалаушылар һәм қонақшыл персонал сізге сәлеметлігіңізді нығытарға болышырлар. Наконец-то я приехал в Бакирова.
райский уголок, татарстанская Швейцария. Номера слов нет. Питание чудо, шведский стол, комфортные переходы, Мацеста и грязи делают чудеса. Бакирова, наш санаторий.